Алматының іргесіндегі асыларман тұрғын үй кешенінің тұрғындары коммуникациядан толға жатылған. 20 мыңнан астам адам жарықсыз, жылусыз, тіпті сусыз қалды. Жауапты компания бұған тұрғындардың уақытылы төлем жасамағаны себептеп отыр. Бірақ мұнымен асылармандықтар келіспейді. Мәселенің мән-жайын тілшіміз анықтады. Асылармандықтардың алтайдан бері көрген күні осы. Кез келген уақытта жарығы өшіп, артынша су мен жылу да тоқтап қалады. Әбден мезі болған жұрт бұдан әрі шыдамаймыз деп наразылық білдірді. Өйткені осы уақытқа дейін жауапты мекеме тұрғындарға есеп те бермей келген. Айма ай төліп отырмыз. Китанса келет, автоматически төлейміз. Бір үйде 4-5 баладан. Әжет хананы не істейді? Балалар су жоқ, су свет жоқ дегенге олар түсінбейді. Не істейді сондағысында? Бүгінгі таңда біздің энергоқуат беретін мекеме өз міндетін заң мен бекітілген. Біздің алдымызда мына мұндаған 25 мың халықтың алдында алған міндетін атқарып жатқан жоқ. Ол бірінші рет емес. Тұрғын үй кешенінің жарығына 8 жылдан бері Биаж транскомпаниясы жауапты. Анықталғандай тоқтаратушы делдал мекеменің Алматы энергосбытке берешегі шаш етектен екен. У нас договорных отношений. Біздің тұрғындармен өзара келісім шартымыз жоқ. Сол себепті бізден электр қуатын сатып алушы Биаж транскомпаниясы алдын ала жарықты өшіретініміз туралы хабарлама жібердік. Бүгінде Биаж транскомпаниясы 367 миллион теңге қарыз. Жарты жыл бойы төлем жасамады, сондықтан электр қуатынан ажыраттық. Ал тұрғындардан ай сайын қаражат жинап жүрген Биаж транскомпаниясының өкілдері нақты қанша пәтер иесінің қарыз екенін айтып бере алмады. 200 миллион деп білмеймін кім айтып отқан. Негізі ондай сума жоқ. Бір пәтерде 30-40-50 мыңға дейін қарыздар бар. Арна тілшілері бұл мәселеге араласқаннан кейін бірнеше сағаттан соң тұрғындарға жарық беріліп, жылу мен су да қосылды. Облыстық әкімдіктің мәліметінше олар жауапты компаниямен өзара келісім жасап, уақытша электр қуатын қосуға рұқсат беріпті. Алайда Биаж транскомпаниясы 367 миллион теңге қарызды әлі төлеген жоқ. Айгерім Ердәулет, Айдана Қуантхан, Ержан Жаңбырбай, Ұлттық арна, Алматы облысы.